Аллаху Аллах, Аллаху Аллах, Аллаху Аллах, Аллаху Аллах, Аллаху Аллах. Ал енді ағайындар, мынау бір асыларнаның роликтерінің ішіндегі ең бір ел сүйіп өте көп көрген бір өніміміз бар. Көзі бір қысқаша ғана дүние, бірақ өте үлкен салмақты арқалап тұрған дүние. Бұның авторы өздеріңіздің жерлестеріңіз Бейіржан Әлібекұлы деген жап жас қана бала бар. Әлі 30-ға да жас жетпеген жігіттің өлеңіне түсірілген бейнеролик тамашалап қояйық. Тәубеңе кел деп аталады. Таудан биік секілденіп талғамың, ардан биік секілденіп арманың, пенделікпен ұмытасың тәубеңді, сынағына шыдай алмай Алланың. Аймен күнге өптіргін кеп шекеңді, көлгірсейсің көрмедім деп шетелді. Тәубеңе кел, шетелді гүл зағиттар көр алмайды өзі туған мекенді. Тәубеңе кел, пенде болсаң есі бар, сабырсыздар қадірсіз боп тосылар. Дүниеге қолың жетпей қалғанда, қос қолы жоқ пенделерді есің ал. Бақыт мәңгі тұрсын десең басыңда, қанағат қыл, ашуланба, тасынба. Көлігім жоқ деп ренжуің бекерлік, аяғы жоқ адамдардың қасында. Әркім айтқан құлақ тұрып пікірге, бой ұрасың бейберекет күпірге. Даумен тасқа соға бермей басыңды, аман есен жүргеніңе шүкір де. Бәрі келді. Сондықтан осы қойға жеткізген Алла Тағалаға да сансыз мақтау мадақтар айтып қояйық ақындар. Егер де қандай да бір жерде бір топ адамдар жиналып, ол жерде Аллаһтың есімі аталып, ол жерде ислам айтылып, сосын барып адамдар тарасса, барлығы күнәлерін кешірілген түрде тұрғындар деп не деген бәріне әшейін келіп қап, слушайна отырып қойған біреу болса да. Сондай бір мерекелі отырыстардан болсын. Ал енді бір жұмбақ жасырайын сіздерге. Былай болсын. Қиын жасырсам бекен, оңайын жасырсам бекен ойланып тұрмын. Жарайды, оңайырақ болсын. Махмұттың әкесінің үш баласы бар. Қыркүйек, Қазан, үшіншісінің аты кім? Қараша емес екен. Табыңыздар. Желтоқсан дейді. Қараша емес десем желтоқсан дейді. А, мамыр? Ау? Ой, бәрекелді, о Махмұт, мен жауабымен айтып тұрмын ғой сіздерге. Махмұттың әкесінің үш баласы бар деп жатырмын. Біреуі енді Махмұт қой, бәрекелді. Жүлде құтты болсын. Мынау қарындасыңыз. Ал мынандай жұмбақ, оңай, ұзын керек саясы жоқ. Қане, кім табар? Оңай жұмбақ. Ұзын керек саясы жоқ. Стол ба? Жоқ. Стол емес. Стол бұдан да ұзын. Жоқ. Ұзын терек саясы жоқ. Ау? Ой? Жоқ, жоқ. Дұрыс жауап екенде белеңдеп қалдым. Сөйтсем сіз ой депсіз. Жоқ, жоқ, жоқ. Ұзын терек саясы жоқ. Кете берет, кете берет, кете берет, бірақ бір көлеңе жол бәрекелді. Мінекей бауырымыз өте. Я, меж көріп дейді ма бұл кісі? Иә, бәрекелді. Бәсе өзі маманы ғой сондай істің. Жүлдеңіз құтты болсын. Ал енді мынандай жұмбақ. Тұңғыш ұшқыш әйелім. Телескоп емес екен. Белка емес.
тұңғыш үшқыш әйелі кім? Үйдеміз, әйелдер ренжейді. Телешке өлмесең әкім. Жоқ. Кішкене жақындырсыздар негізі. Орысшада аты бар, қазақшада аты бар. Майка. Валентина. Ой. Жоқ, Валентина емес. Пайда салайын ба? Жалмауыз кемпір екен ғой. Жалмауыз кемпір. Ең бірінші ұшқыш сол екен. Ертегіде сыпырғышқа мініп ұшады. Әрі келді. Оны таппадыңыздар, иә? Онда мынандай жұмба. Қалың қамыс. Қалың қамыс астында жұқа қамыс. Жұқа қамыс астында жылтырауық, оның астында пысылдауық, оның астында сақылдауық. Ой, мәрекелді. Мінекей, бірден үш адам тапты. Мынау төрдегі кісілерге хабар берсеңіздер, ол адамның шашы, қасы, көзі, мұрны, аузы екен. Мынау Алла Тағала адамды жаратқан кезде анасының құрсағын жатқан кезде оның барлық мүшесін жаратып қойды екен. Бір ғана мүшесін жаратылмай тұрады екен. Ол не? Жоқ. Жоқ. Ойы. Жақында жүрсіз бе? Тіс бәрекелді. Себебі ол Алланың мейірімі екен. Ертең дүниеге келгенде анасын ауыртып тістеп тастамау үшін Алла Тағала оған тіс бермей қояды. Бәрекелді. Дұрыс жауап мына жақта. Онда мынандай жұмба. Кредит дейтін сөз қазақтың қандай сөздерінен құрылған? Банкқа қатысты. Тапсаңыз бәйгісі келеді. Қане? Әй, бәрекелді, дұрыс. Кредит дейді. Иә, кредит деген сөзге қарап тұрсақ, кредит дегеннен құралады. Шынында да атына заты сай ғой, кіріп алып итіңді шығарады дейді ақындар. Мінекей. Міне. Банк-банк деп жатып, әйтеуір бір бас киіп кетеді қыз ғой бүгін. Мынаны енді көшеге кимесеңіз де моншаға үйі ғой болады екен. Иә, басыңыздан ыстық өтіп кетпейді. Құтты болсын. Алла қайырлы берекелі қылсын. Енді бір кезек сөзге әрине жақсылықтың жолдастары дейді. Дүние үшін дос болған қуғырғыны толғанша, мансап үшін дос болған басына бақ қонғанша, есеппенен дос болған еселетіп алғанша, ал ақылменен дос болған ақиретке барғанша дейді. Бұл Жәкеңнің достарының ерекшелігі бәрі бірге оқыған және Алланың жолында құлшылық қылып жүрген өзінің бауырлары ғой ағайындар. Қазір Сияз, Фатима, Жәмила, Қоныс, Марат, Сарыбай, Дәуіт, Әлімбек, Сырлыбай атты достарын жаңағы жұбайларымен бірге сөзге шақырамыз. Құрметті азамет пен азаматшалар, бүгін мына біздің жолдасымыз Жақсылық Назира екеуі өздерінің сүйікті ұлы Мұратты бір жасын, бір басын, екі бас қылып атыр. Мына бірі өзінің мұсылмандық парызын өтеп атыр. Құдайға шүкір осыға дейін Асқар баласын үйлендірді, Дина қызын тұрмысқа шығарды. Енді бүгін Асқарды бір басын екі бас қылып атыр. Мен ойлайым, бүйерде игі жақсылардың бәрі жиналып отыр. Мына біздің бәріміздің ойымыз сол. Асқар мен келін екеуі. Мұрат пен келін екеуі үлкені азамат болса, мына Қазақстанның, Құдайға шүкір Қазақтың санын көбейтсе деп, менің ойлайтыным, айтатыным бәрі сол. Осы азамат пен азаматшалар өшерде отырған бәрің отбасыңызға аманшылық. Мына Құдай қаласа осындай тойлар көп бола берсін. Біздің Мұрат пен келініміз өбірлі шүбірлі боп, мына о жақтағы ата-анаға, бұ жақтағы ата-анаға ырзалығын жасап, аман есен үлкен азамат болсын. Мына менің жолдастарыма келін түсірмеген, қыз ұзатпаған, соларға бәрі жұғысты болсын, осындай бәрі жақсылық болсын. Әумин.
құрметті қонақтар, мынау Жақсылық пен Назираның ұлының тойын сіздермен қосып біздер де қашаннан бері күтіп жүрміз. Мынау иншалла Құдайға шүкір, мұратымыз бүгін бір басы екеу болып, сол қуанышында отырмыз. Той тамаша өтіп атыр. Мынау екі жас бақытты болсын, өмірлік бір-біріне жар болып, балалы шағалы болып, өбірлі шүбірлі болып, Құда қаласында бұларда осындай үлкен жиған терген осындай тойларға жаратып, осындай қызықтарға кенелсін деп мен тілеймін. Мынау асыларнадан келген жігіттерге мен өзім көрем, өңке асыларна теледидардан. Мынау қуаныш деген інімді бойы орта бойлы болса да, ойының өте жоғары екеніне мен өте ырзамын. Айтқан әңгімелері осы тойда талай адамның көңілінен шығып атыр. Айналайын, үлкен рахмет сіздерге. Мұратжан жаным, наконец біз дождались, Құдайға шүкір. Құдай бұйыртса сенің шілдеханала тойларыңа, мынау Құдай қаласа сенің бала шағаң тойында да жүреміз бе деп жатырмыз. Біздің план сондай. Сол жоспарларымызға жете берейік. Мына Жақсылық Назира, құтты болсын келіндерің, барлық дегендерің, ойларың орындалды. Оған біз өте қуаныштымыз. Барлығыңызда жақсылық көріңіздер, барлығыңызда осындай той көріңіздер. Мен жақында мынау талай жерге барғанмын, бір ауыз айта кетейін. Мысырыңызға да барғанбыз, одан да Египет, Мегипет дегенде Саудовский Аравия, талай елдің адамдарын көрдім былай қарағанда. Жақын арада Қытайға бардым. Бір ауыз сөзбен айтқанда, Құдайға шүкір, Құдайға мың да бір рахмет қазақ екеніме. Бәрібір қазақтар жайдар екенбіз. Қазақ болғанымызға Құдайға шүкір, мұсылман болғанымызға Құдайға шүкір. Қытайдан уже қытайлардың біз мұсылман біз дегендерімен мен кездестім. Мұсылман біз дейді оларда. Мұсылман қытайлар бар екен. Сондықтан Қазақстанымыз көркейе берсін, бәріміз соған қолымыздан келген тірлігімізді, ісімізді, ақыл ойымызды қосайық. Сондықтан мынау той тойға жалғасып, одан арда жақсы қызықтар болсын. Міне, болды осымен. Дәл сіз сияқты бір апамыз бір тойға барғанда, айналайын телевизорда әжептәуір сияқты едім, бір өсігенсің ғой деп, менің ағаш адам айтатын жеңеше. Ұзын бойлыдан ақыл шығады, орта бойлыдан аңқау шығады, кіші бойлыдан бәле шығады деп. Осы орта бойымыз жақсы екен. Енді мынау сізге мына сыйлықты мен онсыз да бір дүние берсем осы кісіге деп ниет қылып едім. Ал Серік бауырым тіпті дайындап арнайы сізге әзірлеп қойыпты. Мынау жәннәти болатын адамдардың бұл дүниедегі жүріс тұрысында бір сипаттары болып тұрады екен түрлерінде. Соның бірі ол адамның жомарттығы, жүрегінің жұмсақтығы және бір белгісі жүзінің нұрлы болатын екенді. Жүзі ашық, сіз сияқты жадырап тұрған адамдар, иншалла Алланың жәннатына лайықты адамдардың сипатына деген. Лайым жүзіңізден күлкі кетпесін, нұр кетпесін жеңеше. Ал енді ағайындар ет келді, ақырын-ақырын жылжып сөзіміздің кезегі мынау Мұраттың жолдастары деген қауымға да жетті. Ақдәулет, Ержан, Серік, Асқар, Ермек, Нұрғиса, Жандос, Жандар, Бекболат, Алымбақ, Руслан, Бақтан, Жеңіс, Нұрсұлтан, Дима, Болат, Бақытжан дейді. Тура менің алдымда тұр жігіттердің бәрі. Айтайын. Қане. Ал сөзіңізге рахмет. Мына бүгінгі осы тойға жиылып отқан қауым, мына бүгінгі тойымыз Мұратжан менен Динаның екі жастың тойы. Көке жеңше осы Мұрат пен Динаның тек жақсылығына, қуаныш берекесіне жинала берейік. Дастарханын тек жақсылыққа жайылсын. Құда қаласа Алла нәсіп етсе, осы той барлығымызға жұғысты болсын. Жақсылық, аманшылық болсын. Бәрекелді. Бұл кісінің әкесінің де өзінің де достары өте ұйымшыл екен. Бір адам сөйлесе қалғанын жағаласпайды екен. Бауырларымыздың бәрі менің сөзіме қосылады деп тұр. Лайым солай болсын, достықтарыңыз берік болсын. Бір достық бар дейді, қорадан мал шыққанша дейді.
бір достық бір шекеден қан шыққанша, бір достық бір кеудеден жан шыққанша дейді. Достықтарыңыз ұзағынан сүйіндірсін. Ал енді қадірлі ағайындар, бүгін өте бір керемет тойдың, өте бір нағыз Алланың разылығына лайықты деп айтатындай әсерлі тойдың куәсі болып отырмыз. Енді біздің ортамыздағы сыйлы мейманның бәрі өзінің ретімен, өзінің жонымен, жолымен ақ тілегін айтып өтті. Дегенмен келісті сөзді келінді айтады дейді, қисық ауыздан да қисынды сөз шығады дейді. Осы ортамызда бала деп менсінбей тастап кеткеніміз ұят болар. Бір кішкентай ортада жүрген інішектер болса, қыздарыңыз, ұлдарыңыз болса, олардың да бір тәтті дұғасын, тәтті тілегін тыңдайық, сөзге шығарыңыздар, кезек берейік. Ал оның алдында тағы да бір топ меймандар, жақсылықтың інілері Жақсыбек, Қайрат, Қанат, Алтынбек, Асылбек, Болат, Талғат, Нұрғали атты азаматтар бар. Сол кісілерге сөздің кезегі. Бауырлар, қайдасыздар? Мұраттың үйленгені құтты болсын. Мұрат, Аллах тағала отбасыларына береке жаудырсын. Берекелі өмір бер. Өні өз ұрпақты болыңдар. Ынтымақтарыңды берсін Аллах тағала. Әрқашанда Аллах тағала жақсылық берсін сіздерге. Бүгін ініміз Динара екеуі қосылып отыр, екеуі бақытты болсын. Не қыл дейміз, қуанышым қуанғаннан дедерін білмей қалдым. Бала шағасы көп болсын, үлгілі семья болсын. Бақытты болсын әніммен келін. Жақсылық аға, Назира жүші, келіндеріңіз құтты болсын. Екі жасқа бастарына бақыт, ырздықтар құтты болсын, абыройлар құздан болсын, өмірлер көңілді болсын. Дәулет, Самат атты күйеу балалары бар екен Жәкеңнің. Ол кісілер сөйледі ме? Ортамызда шығар. Ал жақсылық көге, Назира жүші, тойларыңыз құтты болсын. Мұрат, бақытты болыңдар. Бақыт тілеймін ғой. Ал жаға, екі жас бақытты болсын. Тоқылса, тек қана тойлар бола берсін. Бақытты болсын. Қарекелді, амин. Айтқандарыңыз келсін. Бір мұсылман, бір мұсылманның сыртынан дұға қылып, осының жолы болсын, осыған бақыт болсын деп тілер болса, періштелер саған да сол болсын, саған да сол болсын деп сол адам үшін Алладан тілейді екен. Сол айтпақшы, осы тойда айтқан әрбір игі тілегіміз өзімізге тілеген жақсылықтар екенін естен шығармайық. Бір керемет тойдың куәсі болдық ағайындар. Осындай ұлды дүниеге әкелген ортамызда жақсылық атты ағамыз бар, Назира атты жеңгеміз бар. Тек қана осы кісілер сөйлеген жоқ, қонағым разы болсын деп өздерін ұмытып кетті. Әдетте қариялардан кейін артынша кез келген тойда жігіттің атасы анасы кезек алады деді. Бұл кісілердің алдындағы перзенттік борышын ешбір күшпен, ешбір ақшамен, қызметпен ешкім өтеп бітіре алмайды. Сонда да бір ілтипатымыз болсын, ізетіміз болсын, бір ауыз ата-анасының құрметті сөзін тыңдайық, ортаға шақырайық, алғысын білейік кісілердің. Кәнеке, Жәке, сіз келіңіз. Анасы, сіз келіңіз. Құрметті жамағат, ағайын туысқан, құдайдек жаттарым. Бүгінгі біздің қуанышымызға, атсалысып отырғанымызға алғысым бір жаусын. Дағаласа, мынау ұлым Мұрат бір басы екеуі болатыр. Дағаласа, арттарынан ере берсін кішкентайлары. Осылардың біз қызықшылықтарына тоймай, кемпір мен кемпірімізді шауып жүре берейік. Мынау қазақта мақал бар ғой, қорыққанда, қуанышта бір деп. Мына жерде не дерімді білмей қуанғанымнан кішкене неғып отырмын. Өзімді сөзге шорқақтаумын. Ол жағынан сіздерден кешірім сұраймын. Мынау рахмет сіздерге. Аллахтың сіздерге нұры жаусын. Құдай қаласа сіздерде той көріңіздер.
ұл-қыздарыңыздың қызықтарын көре беріңіздер. Мынау сіз бізде бұл өмірден тек қана сыйластық бұны тек. Дендеріңіз сау болсын. Құрметті қонақтар, келгендеріңізге рахмет. Сіздер де осындай той көріңіздер. Дендеріңіз сау болсын. Мына неміз ынтымағымыз арта берсін. Осындай келін түсіріп, қыз ұзатып сіздерде не той көре беріңіздер. Рахмет келгендеріңізге. Қалағайындар, қазір қалдарыңызға ас келіп жатыр, сорпа келіп жатыр, асықпай ішіп жеп алыңыздар. Оғанға дейін тағы да бір бейнероликтің кезегі келіп тұр. Назар салсақ. Мүслімнен жеткен хадисте Умар аль-Хаттаб радиаллаху анху былай деген. Бір күні пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның алдына бір тұтқындар әкелінді. Сол тұтқындардың арасында бір нәрсе іздеп жүрген әйел бар еді. Сол әйел тұтқындардың арасынан бір нәрестені көрген кезде оны қолына алды да құшағына басып емізе бастады. Сонда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам бізге қарап, бұл әйел өз баласын отқа тастай алады ма деп сұрады. Сонда біз, я Расулулла, Аллахпен ант етейік, анасы баласын отқа тастау мүмкін емес дедік. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам, Алланың пенделеріне деген мейірімділігі бұл әйелдің баласына деген мейірімділігінен де артық деп айтты. Сыйлық қалыпты, соны таратып бітейік, сонымен тойымызды аяқтайық Алла қаласа. Мынандай жұмбақ болсын. Біз мақтанамыз. Керегеміз ағаш, атамыз алаш, құсымыз қыран, кітабымыз құран болған, мұсылман халық болғанбыз деп. Адамзаттан бері адамзаттың баласының бәрі мұсылман. Ал қазаққа ислам қашан келді? Қасыр мен айтайықшы. Сегізінші ғасырда келді, бәрі келді. Кім айтты? Бір сыйлыға барып беріңіз. Қазаққа мұсылман діні, ислам діні сегізінші ғасырда келген екен. Содан бері біздің бабаларымыз осы дінді ұстанып келе жатыр екен. Бәрекелді, жүлде құтты болсын. Ал енді мынандай сұрақ. Алла Тағалам иірімді дедік, барлық күнәні кешіреді дедік, бірақ Алланың кешірмейтін күнәсі бар екен, ол не екен? Бар екенді, бір адам айтты, екі адам айтты, ол Аллаға ортақ қосу. Е, Құдай оңда, әруақ қолда, ата бабам желеп жебе десең құрдық екен онда. Аллаға ортақ қосуға болмайды екен, қалған күнәнің бәрін Алла кешіруші екен. Міне кешіндеңіз, құтты болсын. Ал енді мынандай сұрақ. Құранда қанша аят бар? Кім айтады? Жоқ, қанша аят бар деймін. Жобалап келіп жатсыздар. Қазақ домалақтап айта салады ол. 6666 дейді. Ал халифа атамыздың аудармасында 6226 аят келеді екен. Бәрекелді. Кім айтты? Сыйлықтарын апарып беріңіздер. Мынаны тез-тез тапсырайық. Апалар өзі кеймесе балаларына, болмаса шалдарына барып береді ғой. Әйтеуір жақсы дүние жерде қалмайды ғой. Иә, жүлде құтты болсын. Ал енді мынандай жұмбақ. Құранда қанша сүре бар? 114 сүре, бәрекет мінекей. Жеңімпаз табылды. Құранда қанша пара бар? 30, бәрекелді. Мінекей, бұл кісілердің бәрі мен әтейі қойып жатырмын. Сіздердің әкімдеріңіз Асқар Мырзахметов деген кісі. Осы Құранды насихаттау үшін қазір жұмыс істеп жатыр екен. Жергілікті каналдарда Құран жайлы хабарлар жүріп жатыр екен. Соны қаншалықты көріп жатқандарыңызды байқадық мінекей. Шетінен бағана қазақтың жұмбағын таппай қойған бауырлар Құранға келгенде судыратып жатыр. Бәрекелді. Ал енді хафиз деп кімді айтады?
Хафиз деп кімді айтады? Құранды бастан аяқ жатқа білетін адамды айтады. Бәрекелді. Балаларыңыз хафиз болсын, бауырлары. Айтып қойдым ба? Иә. Апарып беріңіздер. Бақытты болыңдар, өмірлі шүмірлі болыңдар, бірің ай бірің күн болып соңынан жұмыстар ере берсін деп қазақтың енді айта берсек тілегі болып қой тойда. А бірақ оның бәрі біздің дұғамыз. Пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам да тойда арнайы дұға айтатын дұған екен жас жұбайларға. Соны тапқан адамға мынаны береміз, қыс кеп қалды білесіздер. Мына дүние көрпеше кәдімгі. Баяғыда апаларымыз дегенде қазір Қытай тіліп беретін болды ғой бәрі. Машинелеріңізді астына төсеп қоясыздар, есесіне жылы отырасыздар қыстың күні. Осыны береміз. Пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам үйлену тойына барғанда жас жұбайларға не деп тілек айтатын еді? Кім айтады? Осы көрпеші соныкі. Жұптарың қазылмасын деп айтады екен. Жоқ, болмайды. Алла тағаланың елшісінің артынан өтірік айтуға болмайды. Турасын ғана айтыңыздар. Ау, жоқ, бағана арамызда бір кісі сөйлегенде соны сөзінің арасында қосып өтті негізі. Бірақ оның дұға екенін айтқан жоқ. Пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам үйленген жас жұбайларға айтың ішінен қайда деген. Қазақшасын айтып беріңізші. Бұл кісі де толық айтпай жатыр. Былай айтады екен, негізінде дұрыс. Пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам үйлену тойына барған кезде, ерлі зайыптыларды көрген кезде мынандай дұға айтады екен. Алла сендерге береке берсін, және береке жаудырсын, және бастарыңды жақсылықта қоссын дейді екен. Мінекей, соны екі сөзін дұрыс айтып берді мінекей. Екі көрмеші бауырым сізге. Мәшінеңіз бар ма еді? Мына баяғыда лақтар үйден біреу болғытып апты дейді. Барып қараса ақ болды екен, сөйтсе маған қара болды керек деп алмай кетті дейді. Сол сияқты мен бұл кісіге көрпеше беріп жатсам, бұл кісі айтады маған мисік берші. Иә, бұл қымбат қой бауырым. Иә, мына ай ол да ештеңе емес еді, ала беру керек еді. Себебі бір әңгіме айтып берейін. Баяғыда біреу жолда кетіп бара жатып таға тауып алыпты дейді. Тағаны қолына ұстап тұрып айтады дейді. Енді үш таға бір ат болса мінеп жүреді дедім деп. Сол сияқты көрпешесі болғаннан кейін ары қаратай рөлін де аласыз. Одан ай бәрекелді. Мінекей, сіздің қарапайымдылығыңыз үшін Алла қайырынан беріп бір көйлек кигізді. Анау кереметтей бір мейманымыз, жеңешеміз, жүлдеңіз құтты болсын. Енді мына сыйлықты біреуге берейік та сонымен тұрайық енді. Ал олай болса ағайындар, мынау ортамызда бағаналы бері келіп сөзді құлағына құйып жүрегінен өткізіп сүйегіне сіңіріп тыңдаған мен бір кісіні білемін. Және осы тойдың маңыздылығын өте әдемі тілмен айтып бергенде сол кісі болды, апамыз отырып көрді, қажы апамыз. Сол қажы апаларымызға сұмсақ ана ғой, ішкім артық беріп жібердің, бізден бөліп жардың деп ренжімес. Мына сыйлықты көрпешені апа сізге. Сана шүкір. Осы қастарыңызда сендер сияқты асыл зат сұлтандардың барлығына қызмет етіп жатқанына біз қазақстандықтарымыз көмейіңдер. Көмейіңдер, мықты болыңдар. Мықты қадамменен жәннетте бірге кездесейік. Алла нәсіп етсін иншаллах. Ассаламу алейкум. Амин. Бәрекелді. Ал ағайындар, осымен енді тойымызды ақырын аяқтап естіктерімізге, үйімізге қартай асықсақ, батамен басталған, құрамен басталған тойға бір бата қайырып мұсылманшылығымызбен аяқтасақ деп отырмын. Құдайке бір әмин десеңіз. Тек қана шариғаттарыңызда жақсылық, қуанышты тойлар бола берсін. Амин. Бәрекелді ағайындар, Алла тағала тек қана жақсылықта жолықтырсын, балалар бақытты болсын. Саллаллаху алейхи Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалам,
салаллаху алейхи Мухаммад. Я Расулла, я Хабибулла.